Бородулук ауданында ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған жаңа спорт кешені ашылды. Заманауи спорт кешені жайында толығырақ әріптесім Султан Жоламанов айтып береді. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы 2021 жылдың мамыр айында басталды. Жоба құны 1,6 миллиард теңгеге жуық. Кешен 2 блокты ғимараттан тұрады. Біреуінде ұзындығы 25 метрлік 500 жолағы бар бассейн. Екінші бөлігінде ені 24, ұзындығы 42 метрлік көп салалы зал мен әкімшілік бөлмелері бар. Көп салалы зал шағын футбол алаңы, көрермендер трибунасы, волейбол және баскетбол алаңдарымен жабдықталған. Нысанның екінші қабаты барлық қажетті спорттық құралдармен қамтамасыз етілген. Ол жерде фитнеспен айналысатындар үшін барлық жағдай қарастырылған. Кешеннің ашылуын асыға күткен аудан тұрғындары қуаныштарын жеткізді. Ауданымызда үлкен мерейтой. Бүгін спорт нысаны ашылып жатыр. Bugün alıstan jaqından qonaqlar gelip, hürmet körsetip jatır. Ya, bir neşe jıl tostıq. Bugün ülken is istelinip, şara istelinip, mine bugün ülken nisanımız aşıldı sport. Mına aşılgan baseynimiz, içinde istelgen sport zaldarımız, bäri ösüp keletken mine urpaqqa waqtında, mezgilinde salgan ülken imarat. Jaqsı paydalanıp, bolaşaqta ülken tabıstarga болашақта баладарымыз жете берсін. Мне, конечно, очень приятно. Мен әрине өте қуаныштымын, себебі бұл біздің балаларымыз бен немерелеріміз үшін, халықтың денсаулығы үшін, ең бастысы денсаулық үшін жасалды. 5 жолақты үлкен бассейн бар. Бородулихада біз қанша уақыт бойы өмір сүріп келеміз, бұндай бұрын-соңды болмаған. Бүгінгі ашылып жатқан дене шынықтыру кешені біздің ауылымыздың үшін үлкен мәртебе. Себебі біздің балаларымыз спортқа деген ынтасы мен қызығушылығы арттыруға өз септігін тигізеді. Болашақта біздің еліміздің беделді, көрнікті азаматтары болады деп ойлаймын. Жаңа спорт кешенінде жаттығатын балалар спортпен айналысуға жақсы жағдай жасалып отырғанына дән риза. Шынықсан шымыр боласың деген ұстанымға берік боксшы Әділхан Әлібеков дене шынықтыру кешенінде жаттығып, болашақта чемпион боламын деп алдына айқын мақсат қойып отыр. Мен осы спорттың ашылуына өте қатты қуаныштымын. Мен өзім кішкентай кезімнен бокспен айналсам, яғни 5 жастан бері. Мен осы боксқа әкем алып келген, Қасым Алибекович. Мен бокстан, республикалық жарыстардан, халықаралық жарыстардан орындарым бар. Осы спорттың құрылып жатқан мерекесі құтты болсын. Осының құрылуына өте қатты қуаныштымын. Облыста спорт саласына үлкен назар аударылуда. Өткен жылы 10 жаңа нысан ашылса, биыл олардың саны артып келеді. Бұның бәрі облыс спортын жаңа деңгейге көтеруге септігін тигізбек. Султан Жоламанов, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.